بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على نبينا پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم айтқандай, егер де бір адамдар Алланың үйінің біріне бас қосып, Алланы зікір ететін болса, ол жерді періштелер қоршайды. Ол жерге Алланың рахметі түсіп, Алланың тыныштығы түсіп деп айтқан, мен сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі біздің осы мәжілісіміздің сол хадистегідей болсын иншалла. Біздер енді әрине мұсылмандар, әрбір сөзіміз, әрбір ісіміз Құранға, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзіне, іс-әрекетіне сай болса екен деп әрекет жасаймыз, тырысамыз. Енді сол Құранға лайық болу үшін және хадиске лайық болу үшін бізге ұстаз керек. Ол ұстаздар адамзатты Құранмен, пайғамбарымен саллаллаху алейхи ва саллям байлайтын адамдар, сахабалар. Сахабалар, олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламмен күні-түні жанында болып, барлық қуанышы мен қайғысын бірге бөліскен, барлық исламның амалдарын өн бойынан өткізген адамдар. Оларды көп кітаптарда Мухаммади медресенің түлектері деп айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар аспандағы жұлдыз секілді. Қай жұлдызға қарап жол іздесең жол табасың деп айтады. Міне осы сахабалардың, Алла баршасынан разы болсын, өмірінің әрбір сәті біздерге өнеге, ғибрат. Бүгін сол ұстаздардың, сахабалардың біреуінің өміріндегі бір қиссаны қысқаша айтып берейін. Кааб ибн Малик деген сахаба болған. Алла одан разы болсын. Сөз дегенде алдына жан салмайтын. Тілі шешен, өте жаңағыдай ділмар кісі болған екен. Ақындығы бар адам. Ол отырған жерде одан басқа адам сөйлемейтін ерекше адам болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көзіне түскен кісі болған. Осындай бір оның басынан үлкен бір сынақ өтеді. Бұл сынақ Құранда аят боп бекітіледі сосын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Табук деген шайқасқа жолға шығады. Сол Табукке шығып бара жатқан кезде бір себеппен Кааб ибн Малик шықпай қалады. Пайғамбарымыз сол шайқасқа, сол жерге барып ат басын тірегеннен соң кім бар, кім жоқ деп түгендеп отқан кезде жанынан Кааб ибн Малик көрінбейді. Сахабалар көп, бірақ үнемі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жанынан табылатын адамдардың ішінде Кааб болушы еді. Ол табылмайды. Кааб қайда? Не болды оған дейді. Сонда біреу, ол сол көлеңкі деп үйінде салқын жерде жатсам, мынандай қиыншылықты көрмесем деп қалды деп біреу айтып қалады. Сонда Муаз ибн Джабал оның тілін жаңда кейіп тастайды. Айтқан сөзін қандай жаман сенің. Кааптан тек қана жақсылық көргенбіз деп айтады. Сөйтіп сосаумен бітеді. Шайқастан соң сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бастап келеді. Мадинаға келе жатыр дегеннен бастап Кааптың құты қаша бастайды. Не айтамын? Не үшін бармадың сен? Не деймін? Деп қинала бастайды. Сол жорыққа түрлі себеппен бармаған 80-нен астам кісі болған екен. Оның басым бөлігі мұнафиқтар, тағы біраз бөлігі, негізгі бөлігі шын мәнінде жолға жарамайтын. Біреудің аяғы сылтап басады, біреу денсаулығы жоқ, біреу қартайған, сондай кісілер. Ал енді ешбір себепсіз бармаған Кааб ибн Малик. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әдеті жорықтан келсе бірінші мешітке келіп екі бас намаз оқиды екен. Сол намаз оқып пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келе жатыр дегеннен бастап мешітке кіргеннен жұрттың барлығы бармағандар алдынан өтіп кешірім сұрай бастайды. Осы мал жайым себепті, анау болды, мынау болды, шығар едім, шыға алмай қалдым, әттеген ай деп ақталып жатады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям
жақсы, сенің айтқаныңды қабылдадым, бірақ ішіңді Алла біледі деп шығарып салып жатады барлығын. Барлығын шығарып салып жатады, кезек Кағабқа келеді. Мешітке келмес бұрын өзінің ет жақын достарымен, туыстарымен ақылдасып алады, не айтсам болады деп. Сөйтіп мешітке келгеннен соң ассаламу алейкум уа расулалла деп кірген кезде пайғамбарымыздың жүзінен қорқады. Өйткені оның жүзінде күлкі, бірақ күлкісі ашулы, ызалы күлкі болады. Ей Кағаб, сенің не үзірің бар дейді. Сен жорықтан алдын түйе сатып алған едің ғой дейді. Жорыққа шығамын деп түйе алған едің ғой сен дейді. Не болды дейді. Сол кезде қысылып отырып, пайғамбарымыздың алдына отырып айтады: «Уа Расулалла, егер сізден басқа мына дүниедегі кез келген адам болса, мен одан сылтау айтып, сытылып шығып кетер едім» дейді. «Бірақ сізге уақи түседі ғой» дейді. «Мен сізге қалай өтірік айтамын» дейді. Сөйтеді де, «Мен жорыққа бармауымның ешбір сылтауы жоқ» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Жарайды, онда сенің жағдайыңа байланысты шешім шығарғанға дейін үйіңе қайт» дейді. Шыққан кезде жаңа жора жолдастары не айтты, не болды деген кезде, мен осылай айттым деген кезде, сен алдың, сенен алдын кіргендер түрлі сылтау айтты ғой, сен неге сылтау айтпадың, неге сытылып шығып кетпедің деп барлығы айта бастады дейді. Соншалықты мен достарым жазғырғаны ойланып қалдым бір сәт дейді. «Уа Расулалла, мен мынандай бір себептен қалған едім, ұмытып кеттім айтуға» дей жаздадым дейді. «Кері қайта жаздадым» дейді. Сөйттім де бір сәт ойланып тұрып жанымдағы кісілерден сұрадым дейді: «Мен секілді жауап бергендер болды ма» деп. «Мен секілді ешбір себебім жоқ қалып қойды дегендер болды ма, шындығын айтқандар болды ма» деген кезде жұрттар айтады: «Иә, Хилал ибн Умайя мен екінші сахаба ибн Рабиа деген кісі, ол сіз секілді жауап берді» дейді. Сол кезде екеуі де Бадырға қатысқан еді, Бадыр шайқасына қатысқан кісілер еді, олар үлгі тұтатын кісілер деп өзім сәл өзіме келдім дейді. Яғни Бадырдың шайқасы, Бадыр шайқасы ең алғашқы шайқастар. Ол шайқасқа қатысқан барлық сахабалар жайлы жалпылама Құранда аят келген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намазға тұрған кезде артыңғы сапта Бадырда қатысқан кісілер тұратын болған. Барлық сахабаларда халифалар Бадырлық сахабаларға ерекше ілтипат көрсететін болған. Бадырлық сахабаларды көрген адамдар, сахабалар айтады, олар адам секілді емес еді дейді. Олардың жүріс тұрысы, дінді ұстауы жай бір адам ұстай алмайтын дәрежеде ұстаушы еді дейді. Сен оларды көрсең, бұлар адам емес шығар деп ойлайсың дейді. Ал олар сені көрсе дейді, мұсылман бұлай болмайды ғой деп айтады дейді. Соншалықты қатты дінді ұстаған кісілер. Сол екеуі шындығын айтты дейді, Бадырлықтар дейді. Сонда олардан үлгі алатын кісілер деп өзім сәл өзіме келдім дейді. Үйге қайтып кеш болған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хабаршы жіберді дейді. Мәдинаның баршасына хабарлады дейді. Үшеуімен ешкім сөйлеспесін, амандасса жауап бермесін, тіпті бала шағасы деген хабар жетті дейді. Таңертең мешітке келдім, біреуге сәлем берсем жауап қатпайды дейді. Көшеде, базарда біреумен сөйлессем ешкім маған жауап бермейді. Ең соңында мешітке кіріп келген кезде пайғамбар да маған жауап бермей қоя ма деп қорыққаннан дейді, «Ассаламу алейкум уа алла елшісі» деймін де бірден намазға кіріп кетемін дейді. Сөйтемін де, бірақ көзімнің қиығымен еріні жыбырлады ма екен, жыбырламады ма екен деп қараймын дейді. Сөйтіп күнді күн алмастырып өте берді, бірде бір адам сөйлеспейді. Мен білетін пайғамбардың қаласы басқа бір қала болып шыға келді. Мешіт мен танымайтын мешіттер, үй мен танымайтын үй. Бұрын бала күннен бірге өскен достарым ешқайсысын танымаймын, өйткені біреуі де маған жылы қабақ танытпайды, амандаспайды, амандассам жауап бермейді.
Осылайша қатты қиыншылықпен бір ай өткен кезде есікті біреу қақты. Есікті ашса, мен Алла елшісіне келіп тұрмын деп жауап берді. Бір қуанышты хабар бар ма деп деген ниетпен қараған кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам саған жұбайыңмен алыстауды бұйырды деп айтты дейді. Не істеймін, ажырасайын ба деп сұраған кезде білмеймін. Тек алыстасын деп айтты деп кетіп қалды дейді. Басқа ләм мим басқа артық сөз айтқан жоқ дейді. Әйеліме, сен енді әкеңнің үйіне шаңырағына бар. Десе мен ажыраспаймын, бірақ Пайғамбар маған қатысты бір үкім шығарғанға дейін әкеңнің шаңырағында бол деп шығарып салды. Әлгі Бадырлық екі сахабаның жұбайлары солай әкелерінің үйіне кетті. Біреуі бірақ Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның үйіне барып өтініш айтады. Менің күйеуім әлсіз, дәрменсіз, оған жағдайына қарайтын адам керек. Рұқсат берсеңіз жанында қалайын деп сұрайды. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жарайды, жанында бол, бірақ оған жақындама деп айтады. Сонда Хилалдың жұбайы айтады: «Валлахи, сіз амандаспаңдар, сөйлеспеңдер» деп бұйрық берген күннен бері ол маған, мен оған жақындаған жоқпыз деп айтады. Сөйтіп тағы да күнді күн алмастыра бастайды. Бір айдан асып кеткен. Сөйтіп қалаға бөтен бір кісі кіріп келеді. Кағаб ибн Мәліктің үйін білетін біреу бар ма? Кағаб ибн Мәлікті кім біледі? Деп ел жұрттан Кағаб ибн Мәлікті сұрай бастайды. Сол кезде оның үйі пәлен жерде деп апарып көрсетеді, есігін қағады, Кағаб ибн Мәлік шығады. Сонда әлгі кісі айтады: «Мен Ғассан патшасының елшісімін, саған хат әкеп тұрмын» деп айтады. Яғни Рум, арабтар мен румдардың арасындағы арабтар тұратын тағы бөлек, Ғассан деген рудың арабтары, румдарға тәуелді болған арабтардың. Е, соның патшасы хат жазып жіберген болады. Сенің досың, сенің мырзаң, төрең саған сондай дөрекі қарым қатынаста екен. Маған сол хабар жетті. Сені өзіме шақырам. Менің еліме кел. Сені ел ішіне кіргізеді. Өзіңе шаңырақ тігеміз, өзіңе лайықты орын береміз» деп хабар жібереді. Кағаб ибн Мәлік хатты алады да нан пісіретін ошақтың астына салып өртеп жібереді. Яғни оған жүрегіне уәсуәса кіретін титтей бір тесікті бітейді сонымен. Ол хат бір жерде жататын болса, көз түсетін болса азғырылады. Сол жерде өртеп жібереді. Яғни мұсылмандар сондай болады. Бір уәсуәса келетін болса қай жерден, сол уәсуәсаны сол жерде балтамен шауып тастамаса, ол сол күйінше қалып қоймайды. Ол ісіне түседі, адамды азғыра түседі. Ең жаманы адамды жұтуы мүмкін. Кағаб ибн Мәлік отқа салып өртеп жібереді. Міне осындай қиыншылық көріп жатқан кезде мешітке баруын тоқтатпайды, намазын оқып жүре береді. Яғни ол Алланы жақсы көргендіктен, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жақсы көргендіктен өзіне болып жатқан қарым қатынаста титтей де бір реніш болмастан төзумен, қиыншылықта сабыр етумен болады. Ол елді аралап, жұртпен араласып үйреніп қалған адам, сөйлеспесе тұра алмайтын адам әр ортаға барады, барлығы жатсынады. Ал Бадырлық екі сахаба болса, шаңырағынан шықпай жылаумен болады, қиналып жатады. Құранда сол үш сахабаның күйін айтады. Мынау жер оларға тарлық етті дейді. Ақыр соңында өзінің кеудесі, өз жаны өз кеудесінен сыймайтын қиыншылыққа тап болды деп айтады. Соншалықты қиналған. Сөйтіп ел жұртты аралап, бит алай жүріп, мына көшеге барып сөйтіп жүріп, өзінің немере ағасының үйіне барады. Абу Қатада деген сахабаның үйіне барады. Есігін қағады: «Ой, Абу Қатада» деп Кағаптың дауысын естігеннен кейін есікті ашпай қояды. Өйткені Пайғамбарымыздан бұйрық бар. Сөйлеспеу керек, амандаспау керек. Қиналып бара жатыр. Досы араласпағаннан кейін қаным бір ғой, туысқаным ғой деп барады, ол да есікті ашпайды.
Сөйтіп, есігін қақпасын айналып, қора жақтан Абу Қатадан көріп қалып, «Ей Абу Қатада, мен Алланы жақсы көрем ғой. Мен пайғамбарды жақсы көрем ғой. Неге араласпайсың?» деген кезде үндемейді, сөйлемейді. Сөйтіп та оған жауап береді. «Алла біледі, Алланың елшісі біледі. Болды. Сенмен араласпауым себебім сол» деп басқа сөз айтпайды. Қатты қиналады. Сөйтеді де кеш болады, түн болады. Түннің бір уағында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Умму Салама, жұбайының бірі Умму Салама, мұсылмандардың анасын шаңырағында отырған кезде уахи түседі. Уахида сол Табук шайқасына қатысқан ансар сахабалар, мухаджир сахабалардың абыройын көтеретін, мәңгілікке абыройын көтеретін аяттар айтылады. Бүкіл барлыққа мәңгілікке қалады олардың жағдайы. Сол аятта айтылады. Ансар, мухаджир сахабалар қиыншылық күні деп Табук күнін айтады. Қиыншылық күні болғандар Алла Тағала күнәлерін кешті деген аят түседі. Сөйтеді де сол Тәубе сүресінің 118-ші аятында арнайы осы үш сахабаға қатысты уақи түседі. Аяттың мағынасында жорықтан қалып қойған үшеуіне мынау жер тар болып кеудесіне жандар сыймаған сәтте Алла олардың тәубесін қабыл етті. Ақиқатында Алла тәубені қабыл етуші деген аят түседі. Яғни Алла Тағала оларды кешіргендігі туралы аят түседі. Міне сол аят түскен кезде Умму Салама қуанғаннан мен сүйінші айтайын, осы хабарды жеткізейін ба деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жоқ, қазір сен шығып айтатын болсаң мынау Мәдина ұйықтамайды бүгін дейді. Яғни барлық қуанып шаттанып ұйықтамайтын болады дейді. Сол күні таңертең пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мешітке келіп таң намазын оқиды. Мәдина үлкен, мешіттен алыс орналасқан үйлер бар. Кааб ибн Маликтің үйі де мешіттен тым алыс жерде болады. Сол күні Кааб ибн Малик мешітке келмейді. Үйінің төбесінде таң намазын оқиды. Бала шағасын бәрі төркіндеп кетіп қалған, жалғыз өзі қалған. Тек қана оның жанын сақтап тұрған нәрсе Алламен байланысып, Құран оқып, намаз оқып, жанын сақтап отыр. Бір айдан астам соғып кеткен қиыншылықта жүр. Ол жай не жағдай болатыны белгісіз. Құранда қандай оған жаза айтылатындығы белгісіз. Мәңгілікке қара бет болатындығы да, немесе күнәсі кешірілетіндігі де белгісіз жағдайда. Күні түні Құдайға жалбарынуда бірақ. Не сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам таң намазын оқып болғаннан соң сахабаларға бұрылып қарайды. Сахабалар айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір қуанышты хабары болатын болса, оның жүзінен нұр көрінетінеді дейді. Ерекше бір бейне бір айдың бір бөлшегі секілді болып кетеді оның дидары дейді. Сол дидармен қарап тұрып жаңағы аяттарды оқиды. Тәубе сүресінің 118-ші аятын оқиды. Сол кезде сахабалар мұндай сүйінші хабарды естіп, қуанып, Кааб ибн Малик пен оның екі серігіне үйіне барып қуандырмақшы болады. Сүйінші сұрамақшы. Сүйінші саған осындай сені мақтайтын, сені күнән кешірілгендігін айтқан аят түсі деп мақтамақ, қуанып, сүйінші сұрамақшы болады. Сөйтеді де біреу атқа мінеді, бір сахаба сөйтеді де атына қамшыны басып тұрып Каабтың үйіне қарап шабады. Бір сахаба тұрады да жотаға қарап жүгіреді. Жотаға шығып Каабтың үйіне қарап тұрып айқайлайды. Анау атпен жетем дегенше Кааб ибн Маликке айқайлап жағдай сүйінші сұрайды. «Ей Кааб ибн Малик, сүйінші, сүйінші» деп Кааб ибн Малик намаз оқып тұрып, жаңа намазын біткен кезде, жаңа сүйіншін естіген кезде біледі аят түскендігін, құтылғандығын, қара бет болмайтындығын біліп, сол жерде тәубе шүкір деп маңдайын сәждеге қояды.
ит маңдайын сәждеге қойып, түскенше жаңа ат пен кісі келіп, сүйіншісін айтады. Қатты қуанып, не берерін білмей сүйіншіге, қолының жанында іштерсе жоқ сөйтіп, екі сахабаға бір-бір көйлектен сыйлайды. Сөйтіп, мешітке қарап жүгіреді. Мешітке келсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, қуанышта, жүзінде қуаныш бар, Қағды ибн Малик амандасып келіп отырады, оған амандасады. Сөйтеді де, ей Қағ, сүйінші дейді. Сонда Қағды ибн Маликтің айтқан сөзі, уа Алла елшісі, сүйінші сіз жақтан ба, жоқ Алла жақтан ба деп айтады. Яғни, Алла тағала саған айтты, сізге айтты ма, уа Алла елшісі, соларға мен тәубе еттім, жеткіз деп айтты ма, жоғалды бізге қатысты Алла тағала өзі аят түсірді ма дейді. Сөзі Қағды ибн Маликке пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Алла тарапынан сендерге аят түсті деп айтады. Сөйтіп сол аяттарды оқып береді. Сонда қатты қуанғандықтан мен осы құтылдым, мына Құранда енді мен маған қатысты аят түсті. Мен осындай қатты сынақтан өттім деп Қағды ибн Малик пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам айтады. Уа Алла елшісі, мен барлық мал дүниемді садақа етемін дейді. Нем бар, нем жоқ, соның бәрін садақа етемін. Алла менің тәубемді қабыл еткен үшін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жоқ дейді, болмайды дейді. Жартысын құрбан етемін дейді. Садақа етемін, болмайды дейді. Үштен бірін, төрттен бірін болмайды дейді. Сөйтіп Қағды ибн Малик өзі тұрып айтады, мен осындай сынаққа кіріптар болып, аман есен құтылып шыққаныма бірақ нәрсе себеп болды дейді. Менің шындық сөзім дейді. Яғни бір өтірік сөз араластырған жоқпын дейді. Не болды? Соны солай айтып бердім дейді. Мені осындай мәңгілік қорлықтан сақтаған нәрсе менің шындық сөзім деп айтады. Өйткені одан алдыңғы кісілер түрлі сылтауды айтып құтылып кетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, сенің айтқан үзіріңді қабылдадым, ішіңді Алла біледі, Аллаға тапсырдым деп шығарып салды. Бірақ аятта өтірік айтқандарға масқаралайтын аят түсті сол аяттың ішінде. Сол масқарадан мені құтқарған нәрсе және абыройымды көтерген нәрсе менің айтқан шындығым дейді. Сондықтан мен өмір бақи жаным кеудемде бар кезде бір өтірік сөз айтпаймын деп Аллаға серт бердім дейді. Міне осылайша Қағды ибн Маликтің осы оқиғасы Құранда мәңгілікке қалды. Қанша жер бетіне адам, мұсылман баласы келетін болса, сол аяттар соңғы уақытқа дейін оқыла беретін болады. Қағды ибн Малик осылайша тарихта оның қаншама оқиғалары бар, бірақ осы оқиға Құранның аяттарында да бекітілген. Біздің қазақта өтіріктің құйрығы бір тұтам деп айтады. Бауыржан момышұлы айтқан, өтіріктің балын жеп өмір сүргенше, шындықтың уын ішіп өлген артық дейді. Біздің заманда қазір өтірік айту деген бұл әдет, қалыпты жағдай. Кез келген жерде бір адым басып өтірік айтып кете береміз. Енді Құран оқып, енді намаз оқып жүрген кезде біз өтірік айтсақ қиналып жүрдік. Қазір өтіріктеріміз дайындап тақтап қоямыз бүйтіп. Мына кезде мына өтірікті айтсам әдем кетеді, мына кезде мына өтірікті айтсам шындыққа келтірем деп сөйтіп өтірік айтамыз. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мұсылман өтірік айтпайды деген. Мұсылман қорқақ болуы мүмкін, мұсылман сараң болуы мүмкін, бірақ қорқақ та, сараң да, батыр да, бай да өтірік айтпайды деп айтқан. Яғни мұсылманға өтірік жарасқан. Бұл мұсылманның сипаты емес деп айтқан. Қағды ибн Малик, Алла одан разы болсын, сол кісінің қиссасында осы жайттар айтылады. Сахабалар, олар бізді Құранмен байлайтын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әрбір іс-әрекетін бізге жеткізген буын болып саналады. Олар мұсылман үмметінің ұстаздары солар. Сондықтан да шариғатта бірінші Құран тұрады, хадис тұрады, сосын сахабалардың сөзі тұрады.
дәлел ретінде біз соларды аламыз. Алла Тағала дұға тілектеріңізді қабыл етсін.